сәлеметсіздер ме балалар бүгінгі өтетін сабағымыз бесінші сынып қазақстан тарихы қазақстандағы ежелгі адамдардың өмірі деген бірінші тараудың тоғызыншы сабағы тақырып адамдардың шаруашылық өміріндегі өзгерістер және еңбек құралдарының жетілдірілуі деген екінші сабақ зерттеу сұрағы неолит дәуірінде алғашқы адамдардың өмірі қалай өзгерді оқу мақсаты ежелгі адамдардың кәсібін сипаттау еңбек құралдары мен қару түрлерін сипаттау бұл сабақта біз алғашқы адамдардың кәсіптерін сипаттаймыз алғашқы адамдардың шаруашылығындағы өзгерістердің маңыздылығын түсінеміз бүгінгі тақырыпта кездесетін жаңа сөздермен танысайық неолит жаңа тас дәуірі шамамен біздің заманымызға дейінгі бесінші үшінші мың жылдарды қамтитын тас дәуірінің ең соңғы кезеңі қыш саз бен олардың минералды қоспаларынан иленген күйдірілген материал бұл материалдан керамикалық ыдыстар құмыралар жасайды тесе егін үшін жерді қопсытуға арналған еңбек құралы өндіргіш шаруашылық адамның табиғаттың дайын өнімін тұтынбай еңбек нәтижесінде өзіне қажетті өнімді өндіруі неолит дәуіріндегі адам өміріндегі өзгерістердің барлығы неолиттік төңкеріс деп аталды мезолит дәуірінен кейін неолит дәуірі келді неолит орта тас ғасыры неолит дәуірінде адамдардың өмірінде көптеген өзгерістер болды жаңа еңбек құралдары дәніккіш орақ қайла тесе пайда болды адамдар жер өңдеп егін салуды үйренді олар негізінен арпа тары бидай өсірді неолитте болған өзгерістерді неолиттік төңкеріс деп атайды адамдар ет пен сүт алу үшін жануарларды қолға үйрете бастады адамдар терімшіліктен егіншілікке аңшылықтан мал шаруашылығына ауысты неолит дәуірін тарихта қыш құмыралар заманы деп те атайды қазақстан аумағында неолитке жататын алты жүздей тұрақ анықталды бұл тұрақтардан қыш сынықтары көп табылды қыш ыдыстар күйдірілген саздан жасалған алғашқы адамдар жемістерді тасымалдау үшін шыбықтан себеттер тоқыды бірақ ол тұрмыста қолайсыз болды неолит дәуірінде адамдар қыш жасау әдісін ойлап тапты қыш жасау үшін құм толған қалыптың сыртын саз балшықпен орап тегістейді саз кепкенде қалыпты ыдыстан алып оны отқа күйдіреді неолитте қыш ыдыстардың кең таралуы бұл кезеңнің қыш құмыралар заманы деп те аталуына себеп болды оқушылар бүгінгі тақырып бойынша тапсырма вен диаграммасы қыш ыдыспен тоқылған себетті салыстырыңыздар бұл тақырыпты орындаған кезде дескрипторларға көңіл аударыңыздар бірінші дескриптор қыш ыдыстың ерекшелігін анықтайды екінші дескриптор тоқылған себеттің ерекшелігін жазады өте дұрыс оқушылар қыш ыдыс тоқылған себеттің айырмашылығы қыш ыдыстар сүт өнімдерін және бидай арпа тары тасу үшін қолайлы болды ол саздан жасалған тоқылған себет тек жеміс жидек тасу ыңғайлы болды ол шыбықтан тоқылды ұқсастығы екеуі де адамдардың тұрмыстық шаруашылық қажеттілігіне пайдаланылған оқушылар бүгінгі сабағымыз аяқталуға жақындады бүгінгі өткен тақырып бойынша үй тапсырмасы неолит дәуіріндегі адамдар өмірі тақырыбына шағын әңгіме жазу Sağ olunuz evet.